Selametsizdir mi oynuşlu okuşlar, kanalga hoş geldinizler. Kanalga tırkede unutmağınızdır. Bugünkü videoda Engizler pendiri boyunca jıyıntık bağlau tapsırmasını tadaydın boğamın. Bül bizde jaratıstanu matematikalık bağıtta. Bölüm, memleket jene kork bölümleri boyunca jıyıntık bağlau taqırbı korktuk negizgi belgiler mi funkciyası, korktuk memleket tüsünügü jene onun prinsipleri, Adam құқығы түсінігі және оның негізгі түрлері. Оқу мақсаты құқық белгілерін қорытындылай отырып, ұғымын түсіндіру. Әлемдік тәжірибедегі құқықтық мемлекеттің мәні мен функционалдық маңызы бар білімін көрсету. Адам құқықтары саласында халықаралық құжаттардың маңыздылығын бағалау. Адам құқықтарының жалпы бірдей декларациясы, азаматтық және саяси құқықтар туралы халықаралық акт, экономикалық әлеуметтік Және мәдени құқықтар туралы ақпарат халықаралық пакт. Бағалау критерийі құқықтық мемлекетке қатысты ұғымдардың маңызын анықтап, отынлайтын болсам, әлемдік тәжірибеде құқықтық мемлекеттің мәні мен функционалдық маңызы туралы сипаттайтын болсам, адам құқықтарын қорғаудағы халықаралық құжаттардың маңызын анықтайтын болсам, ұйымдар деңгейі қолдану орындалу уақыты 20 минут. Жалпы құқықтық мемлекетке қатысты ұғымдарды түсіндіріп, маңызын анықтап қорытындылаңыз. Құқықтық мемлекет дегеніміз не? Бұл конституциялық басқару тәртібі дамыған, құқықтық жүйе мен тиімді сот билігі бар мемлекеттің саны. Құқықтық мемлекет өзінің негізгі институттары ретінде билік бөлісін, сот тәуелсіздігін басқару заңдылығын, мемлекеттік билік тарапынан Азаматтардың құқық бұзылуына жол бермеуі және оған қоғамдық мекеме тарапынан тегізілген залалдың құнын өтеп алуды қарастыратын мемлекет. Құқықтық мемлекет идеясының сан ғасырлық тарихы бар. Ол сонау ежелгі дәуірден бастау алады. Құқықтық мемлекеттің философиялық негізін жасаған Кант. Қазіргі ғалымдық әлемде құқықтық мемлекет тұжырымдамасында мемлекет қоғам мен азаматтың арқасында қалыптастырудың әмбебап идеалы болып отыр. Енді бірінші тапсырмаға тоқталайық. Құқықтық мемлекеттің белгісін жасыңдар. Құқықтық мемлекеттің қағидасы, құқықтық мемлекеттің мақсаты, маңызы және де қорытындысы. Енді жауаптарды бөлек жазып қойдым. Жалпы құқықтық мемлекеттің белгілері бізде аймақтық және халықтың болуы, мемлекеттік органдар, заң шығарушы, атқарушы сот, заңдар, салықтар, егемендік. Бұл жерде бізде бір түрін сұрап тұр, бірақ мен 5 белгісін жазып қойғанмын. Екінші құқықтық мемлекеттің қағидасы бұл заңға бағыну табылады. Себебі заңға бағыну арқылы мемлекетте тәртіп орнайды, қылмыстық істер аз болады деген сияқты. Заңға бағыну керекпіз. Келесі құқықтық мемлекеттің мақсаты бұл әрбір азаматтың құқығы мен еркіндігін сақтау және де қорғау болып табылады. Құқықтық мемлекеттің маңызы бұл өзінің негізгі институттары ретінде билік бөлінісін, сот тәуелсіздігін басқару, заңдылығын мемлекеттік билік тарапынан азаматтың құқығы бұзылуына жол бермеуді және оған қоғамдық мекеме тарапынан тигізілген залалдың құнын өтеп алуды қарастырады. Қорытынды келем, құқықтық мемлекет қоғам өмірі заңын реттеледі. Заң үстемдік еткен жағдайда сот ісі тәуелсіз болып, тек қана заң бағынады. Құқықтық мемлекет әрбір жеке адамның заңды мүдделерін, ар-намысы мен қадір-қасиетін қорғалуына беруді, барлық азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын олардың бірлестіктері мен қауымдастығын қамтамасыз Өзі бірінші тапсырма бойынша. Екінші тапсырма тоқталай. Төменде көрсетілген құқық ұғымы мен анықтамасы сәйкестендіріңіз. Бізде 5 ұғым берілген жанды анықтамасы тұр. Бірінші, құқықтың жалпыға бірдей міндеттілігі деген бұл бізде сы болып табылады. Яғни барлығына, барлық азаматтарға, лауазым иелеріне, мемлекеттік органдарға және де қоғамдық ұйымдарға бірдей міндеті болып табылады. Яғни бірдей сы, жанды сы деп белгілеп қойдық.
Келесі. Құқықтың нормативтілігі бұл бізде А болып саналады. Яғни бүкіл қоғам еркін білдіретін, мемлекетпен белгіленетін және қорғалатын қоғамдық қатынастарды реттеуге бағытталған, жалпыға бірдей міндетті формальды анықталған заң нормаларының жүйесі болып табылады. Яғни А-ны еркіндік сипаты бұл бізде В болып танылады. Адамдардың саналы ерікті қызмет етуінің нәтижесі. Бірақ кез келген ерік құқықтық бола бермейді. Тек мемлекетпен және қоғамның көптеген мүшелерін туындайтын ерік қана құқықтық бола бастайды. Яғни үште фоны белгілейміз. Төртінші, құқықтың жүйелігі. Бұл бізде Е болып табылады. Заң нормалары бір-бірінсіз қызмет ете алмайтындай бір жүйеге келтірілген және бір-бірімен тығыз байланысты болады. Бесінші бізде Д болып табылады, яғни заң нормаларынан тұрады және олар барлық қоғамдық қатынастарды реттеуге бағытталған, ал заң нормалары жүріс-тұрыс және мінез-құлықтардың ережелері орналасқан. Өте алсаңыздар болады. Келесі бізде үшінші тапсырма. Адам құқықтарын қорғаудағы халықаралық құқықтар маңыздылығы зор құжат тұжырымдамалары қатысты өз пікіріңізді білдіріп, екі дәлел келтіріп қорытынды жасаңыз дейді. Жалпы адам құқықтары мен бостандықтары тек бір-бірі мемлекеттің ісі емес, бүкіл халықаралық бірлестіктің субъектісі болып табылады. Адам құқығы облыс жөнінде жалпы танылған халықаралық нормалар қазір ұлттық стандартты қалыптастырудың негізі болып табылады. Сондықтан да мемлекет ішіндегі адам құқығы механизмі халықаралық құқық нысандарымен қамтамасыз етілуімен тығыз байланысты. Қорытындылай келе, жалпы адам құқықтары жоғары құндылық болып табылады. Оны құрметтеу, сақтау және қорғау ол мемлекеттің міндеті болып табылады. Жалпы бізде бүгінгі жиынтық бойынша оқушылар қанша ұпай екенін бағалап жіберейік. Жалпы бізде бүгінгі жиынтық бойынша 14 ұпай. Егер де сіздерге пайдалы болса, осы видеоны достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Осымен 1-90 бойынша жиынтық бағалау тапсырмасы аяқталды. Сау болыңыздар.